Барлығына салам достар, сендермен мен Духа. Бүгінгі видео бұл ютуберлікке жолдың 3-ші сезонының 2-ші сериясы. Яғни айтқанда қайтадан Владимир серверіне келіп біз с нуля дамып жатырмыз. Алдыңғы бөлімде мен ивенттағы заттарды өткен болатынмын. Анау заттарды бір түсінбедім. Бір ивенттің бір событиясын ба бір нәрсесін өттім достар. Ал енді қазір мен осы праван алып дядя Славаның заттарын, яғни айтқанда квесттарын жасайтын боламын. Ал мен 2x'қа қоямын. Бұндай видеолар уже қызық емес екенін білемін сіздерге. Сондықтан мен қазір 2x'қа қойып қоятын боламын. Дядя Слава, братаның заданиесіне да келіп жеттік. Мынандай бір нәрселер күтіп алды. Оны білесіздер. Қазіргі уақытта біз дядя Славаға баратын боламыз. Енді мен сіздерге айтып отырмаймын, былай жасаймын, былай істеймін деп. Сразу қай жеріне келдім, дык-дык, зык-зык спайт қылам ғой. Общем, привет, вижу, ты у нас тут новенький дейді. Короче, мен новенький деп санап тұр. На самом деле ютубер екенін білсе, аунап алайын деп тұр ғой ана кісі. Ал енді қазір бас жіберейік. Так, не дейді? Подойти к дяде Славу. Короче, дядя Славаға барамыз, одан кейін сразу заданияларды жасап тастайтын боламыз. Дядя Слава арқылы тамақ ішіп алатын боламыз. Қазір хот-дог аламыз да сразу. Сосын Аташканың неше арбасын алып аламыз. Бұл арбаны алғалы біраз болды. Енді бұл жай жүретін машина. Енді хотя бы дегенде бір андай нива алып қойса болады ғой. Әпсе бұл қиналып кеткен дейміз ба? Ары қарай тоже дядя Слава мынау 24-те жетіп болып кетіп па? Базар жоқ, респект болайықшы адамдарына. И аптечка аламыз қазір осы жерден, и все. Одан кейін істейміз, применить аптечку. Аптечканы қабылдаймыз, инвентарды басамыз. Сосын осы аптечканы басып тұрсақ, уже біз оны использовать ететін боламыз. Енді қазір магазиннен шығамыз. Дядя Слава, братан, ешек арбасына тюнинг жасайтын боламыз. Ал бізде уже бастап кеттік достар. Міне қазір қандай цветке қоямыз. И мынандай шығады, ақ цветке ма қоя салайықшы тезірек. Бүкіл уақытты өткізіп жатыр ше. Мені, короче, достар, келесі бөлімде сіздерге арнаған бір сюрпризім бар. Ол сюрприз адам, негізі. Адам дегенде, короче, мені бұрыннан бері келе жатқан дос балам. Енді Владимирді, помните, бірінші ютуберлікке жол түсіріп жүрген кезімізде бізде Мади деген бала болатын. Сол бала ғой менің семьямды дамытуға барын салған, көмектескен братаным ше. Короче, сол Мадиді келесі бөлімде сіздерге көрсететін боламын. Енді Мадиді көрмеге біраз болып қапты. Сразу 50 лям ұстап апты ғой, короче, қолына. Кесир одной деп күтіп алған. Сол бала ше только. И бізге кеспам жіберді. Достар, ана жерде ехать на заправку. Қазір заправкаға барып, ешек арбаға, в общем, заправить етеміз. Алло, ну что, на месте? И даже толкать не пришлось, деп, короче, дядя Слава жазып берді. Тогда канистру прикупи, чтобы больше так не облажаться, дейма, бір нәрсе дейді. В общем, мынау канистра с бензинін аламыз, чтобы қайтадан мынандай бір нәрсе болмас үшін арттағы дауыстарға мән бермеңіздер. Короче, трасса салып жатыр ма, бір нәрсе болып жатыр, короче. И қазір купить канистру с бензином. Канистра с бензином қазір аламыз. Сіздерге көрсетіп отырғаннан жалқып кетесіздер ғой деп қайттан мына жаққа келдім, бәрін бітірдім. Короче, шахтаға работать етіп, тағы да бір нәрселер жасадық. Бірақ осы жерден бітіретін боламыз, достар. О, ты уже тут как тут. Неме деп жазған? Ты уже тут как тут дейді. В общем, с машиной в порядке, ана мынау дейді. Black Hub Games, яғни, егер достар менімен бірге ойнағыларың келсе, сендерді бар ғой, осы Black Russia проектіне күтемін. Владимир серверінде Алаш немесе партиясын серверінде күтемін. Алаш партиясы семьясында. Енді сол жаққа келетін болсаңыздар,
сіздерді Мади екеуміз күтіп аламыз, как обычно. И FG67-ға келесіңдер деген ойдамын. Ал давайте достар, осымен видео аяқтайық. Келесі бөлімде иветтің заттарында өтетін боламыз.